Баршаңызға сәлем достар. Сіздерге мен бүгін пигоди көрсетемін. Бізге пигодиға тек 4 нәрсе ғана керек. Дрожж керек, тұз, су и ұн. Ұн 600 грамдай, тұз 10 грамдай, су 250-300 миллилитр болады. Жылы су болу керек. Дрожж 2 шай қасық болады. Илейміз. Осылай илейміз, иін қандырып. Бір ас қасық май құю керек болады. Жақсылап илейміз. Жиырма 30 минутқа көтерілу үшін қойып қоямыз. Алдын ала турап қойдым. 300 грамнан 300 грамм фарш, 300 грамм пияз, 400 грамм асқабақ қосуға болады. Тұзын бір ұшын қосып қоямыз. Жақсылап араластырамыз. Қамырымыз ашыды, осылай домалақтап қою керек. Видеоның астында ссылкалар бар. Телеграм каналға, Инстаграм каналға. Подписка жасап, комментарий жазып отырыңыздар достар. Мантаваркаға май жағып қоямыз. Қамырымызды қолмен басып, фаршты салып, ораймыз. Пигодимізді осылай мантаваркаға қойып қойып, 40 минутқа қойып қоямыз. Пигодиміз дайын болды. Келесі видеода кездескенше.